Жаз. Жаздыгүн шілде болғанда, көк орай шалғын бәйшешек ұзарып өсіп толғанда, күркіреп жатқан өзенге көшіп ауыл қонғанда, шұрқырап жатқан жылқының шалғыннан жоны қылтылдап, ат айғырлар, биелер бүйірі шығып ыңқылдап, суда тұрып шыбындап, құйрығымен шылпылдап, арасында құлынтай айнала шауып бұлтылдап, жоғары төмен үйрек қаз ұшып тұрса сымпылдап. Қыз келіншек үй түгер, бұрала басып былқылдап, ақ білегін сыбанып, әзілдесіп сыңқылдап. Мал ішінен айналып, көңілі жақсы жайланып, бай да келер ауылға аяңшылы жылпылдап. Сабадан қымыз құйдырып, ортасына қойдырып, жас үлкендер бір бөлек кеңесіп күліп сылқылдап. Жалшалдаған жас бала жағалайды шешесін ет әпер деп қаңқылдап. Көлеңке қылып басына, кілем төсеп астына, салтанатты байлардың самаурыны бұрқылдап, білімділер сөз айтса, бәйгі атындай аңқылдап, өзгелер басын изейді, әрине деп мақұлдап. Ақ көйлекті таяқты ақсақал шығар бір шеттен, малыңды әрі қайтар деп малшыларға қаңқылдап. Бай байғұсым десін деп, шақырып қымыз берсін деп, жарамсақсып жалпылдап. Шапандарын белсенген, асау мініп теңселген жылқышылар кеп тұрса, таңертеңнен салпылдап. Мылтық атқан, құс салған, жас бозбала бір бөлек, су жағалап қутыңдап. Қайырып салған көк құсы көтеріле бергенде қас сыпырса жарқылдап. Өткен күннің бәрі ұмыт, қолдан келер қайрат жоқ, бағанағы байғұс шал ауылда тұрып күледі, қошемет қылып қарқылдап.